Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Бірінші қараған арнасының эфирінде жаңалықтар қызметі. Студияда Арман Кенжебек. Аптаның алғашқы күніне келген айшықты ақпараттармен таныс болайық. Облыс әкімі шенеуніктерге жаңа сыйақы түрін енгізуді ұсынды. Енді қала тазалығының бұзылғандығы туралы хабарлама берген тұрғынға сыйлық ретінде планшет беріледі, немесе бір айлық коммуналдық төлемнен босатылады. Айбын республикалық әскери патриоттық жиынына қатысушы жасөспірімдердің алғашқы легі Қарағандыға келді. Болашақ әскерилер өздерінің жан-жақты дайындықтарын Спасск әскери жаттығу полигонында көрсетпек. Қаламызда бала асырап алған ата-аналардың клубы жұмысын бастады. Өзгенің баласын өз бауырына басқан отбасылар қандай қиындықтарға ұшырайды? Бала асырап алу үшін алдымен нені білу керек? Жаңалықтарымызды ретімен тарқатайық. Аймақ басшысы қала тазалығын сақтауға өз үлесін қосып жүрген белсенді тұрғындарды марапаттауды ұсынды. Енді қала тазалығының бұзылғандығы туралы хабарлама берген тұрғынға сыйлық ретінде планшет беріледі, немесе бір айлық коммуналдық төлемнен босатылады. Бүгін облыстық әкімшілікте өткен жиында Нұрмұхамбет Әбдібеков қол астындағы қызметкерлерге осындай ой тастады. Облыс әкімі жергілікті полиция қызметкерлеріне тазалық сақтамағандарға ескертусіз бірден айыппұл салуды тапсырды. Ең бірінші кезекте тазалық қоқыс алынған жерде емес, қоқыс үйілген ортада сақталмайтыны белгілі. Аймақ бойынша жарияланған 2 айлық тазалық мерзімі ішінде 23 мың гектар жер қоқыстан тазартылды. 2 мыңға жуық қоқыс үйіндісі алынды. 32 мың жасыл желек отырғызылды. Тәртіп сақшылары да тазалық ережесін бұзушыларға 3,5 миллион теңгедей айыппұл салған. Бұл соңғы жарты жыл ішіндегі көрсеткіш. 2 айлық тазалық шарасы аясында қаланы абаттандыру, көгалдандыру жұмысына әрбір сенбі сайын 230 мыңға жуық адам күш жұмылдырылды. 12 мыңға жуық кәсіп орындар мен ұйымдар оқу орындары атсалысты. 11 сәуір мен 28 мамыр аралығында өткізілген сенбіліктерге 3100 техника күші тартылды. Қатты тұрмыстық қалдықтарға арналған 543 контейнер орнатылды. Аймақ басшысы тазалық сақтауда халық менталитетін алға тартты. Көбінесе қолды бір сілтеп, менің қатысым жоқ, менің аулам емес деген принциппен өмір сүретіндіктеріне тоқталды. Алайда айналаға, қоршаған орта тазалығына немқұрайдылық таныту бәрінен бұрын өздеріңізге кесірі тиеді, деді Нұрмұхамбет Әбдібеков. Тазалық сақтауда Германияны мысалға алған басшы онда ереже бұзушылар мен тұрғындардың өздерінің күресетінін атап өтті. Тазалық пен тұрғындардың өздері күресетіндіктен Германия әлемдегі ең таза елдердің бірі. Ол жақта біреу қоқыс тастаса, немесе темекі құтысын лақтырса, жылдам құқық қорғау органдарына хабар беріледі. Мұның еш құпиясы жоқ. Тазалық жүйесі осындай. Ал біз әлі барлық жағдайға социализммен қараймыз. Бүгінде шенеуніктер тұрғындарға тазалық шарасын сақтауға арналған WhatsApp желісінің жұмыс істейтінін ескертеді. 8778-623-8176 нөміріне қоқыс үйілген және лас жерлерді суретке түсіріп жіберуге болады. Ал ең белсенді қатысушылар тікелей аймақ басшысының марапаттауына ие болады. Меруерт Толкиева, Жақсылық Нұртай, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бәрінбек Бейсенов атындағы Қарағанды академиясында білім ошағының ардақты ұстазы Роза Күлжақаева атында дәрісхана ашылды. Шараның ашылуына шәкірттері, мәжіліс депутаттары, шетелдік және еліміздегі оқу орындарының басшылары мен құқық қорғаушылар қатысты. Академияда полиция полковнигі Роза Балбатырқызының өмірден өткеніне бір жылдығына орай республикалық ғылыми конференция ұйымдастырылды. Роза Күлжақаева қазақ қыздарының арасына шыққан саусақпен санарлық ұстаз, полиция полковнигі, білікті педагог Бәрінбек Бейсенов атындағы Қарағанды академиясында 45 жыл еңбек еткен Роза Балбатырқызынан дәріс алған ондаған генерал мен бірнеше құқық қорғау саласының басшылары еліміздің қауіпсіздігін сақтауға қызмет жасауда. Қостанай академиясының басшысы Мирлан Қызылов өз ұстазын ерекше құрметпен еске алды. 90 жылдары осы Қарағанды жоғары мектебінде білім алған кезімізде мемлекеттік тілде білім алу өте қиынға соққан бәрімізге білеміз. Сол кісінің ұстаздығы, кемеңгерлігі, көрегендігі, мемлекет тілде білім ғылымды ұштастырып, мемлекет тілде оқулық жазғаны біз үшін, жас курсанттар үшін үлкен үлгі болып қалды. Конференцияға облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков те қатысты.
Әкімнің айтуынша, Роза Күлжақаеваның білім саласын өркендетуге білікті маман дайындауда еңбегі өлшеусіз. Бүгінде 83 жасқа келген ұстазды елде шәкірттері де ардақтап еске алады. Бүгінде Роза Баубатыр қызының өмірі өскелең ұрпаққа үлгі өнімі айналды деп айтуға болады. Қарағанды академиясындағы жиынға мәжіліс депутаттары Нұрлан Әбдіров пен Нұрлан Дулатбеков те келді. Академия басшысы генерал Жан Кенжетаев конференцияға әр тараптан жиналған қауымға алғыс айтып, өз баяндамасында қорғау саласындағы өзекті мәселелерді де жіліктеп берді. Бүгінде жас полицейлерді дайындауда әлі де кемшіліктер бар. Курсанттар мектептен тек орта білім ғана алып шығады. Біз жас мамандарды заман талабына сай дайындайтын білім саласына модернизация жасауымыз қажет. Әзірге Роза Балбатыр қызының дәрісханасы бос кеңістік. Енді бұл залда курсанттар білім алады. Оның есімін қабырғада ілулі тұрған портретті еске түсіруде. Құқық қорғаушылардың өз ісіне берілген адалдығы мен кәсібилігі ұстазына да байланысты. Болашақ тәртіп сақшыларына да ұстаз еңбегі үлгі болып қалмақ. Жаңабек Нарыф, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қазақстан Республикасы қарулы күштеріне қарасты кафедралар мен мектептердің тәрбиеленушілері әскери патриоттық жиынға қатыспақ. Патриоттық жиын Спасск кентінде өткізіледі. Алыстан келген жастарды қарағандылықтар вокзалда салтанатты түрде қарсы алды. Айта кету керек, шара тәуелсіздіктің 25 жылдығына арналуда. Әскери жиынға жасөспірімдер еліміздің 16 қаласы мен облыс орталықтарынан келген. Онда әскери патриоттық клуб командалары, әскери мектеп-интернаттардың тәрбиеленушілері және әскери кафедралардың студенттері қатыспақ. Нұрбек Ғалымжанов, Павлодардағы әскери мектептің оқушысы. Бізде сайыстарда ол командалық және жекелей сайыстар өтеді. Яғни ол жаңағы серпе көтеру, одан кейінгі ұзындыққа секіру, жаңағы озыққа кию, осылардың барлығын біз ойдағыдай жасаймыз деп ойлаймын. Шара барысында жастар өздерінің білім ошақтарымен және жетістіктерімен таныстырады. Сонымен қатар сала бойынша сауалнамаларға жауап беріп, робот техникасы, айбын жұлдызы сияқты байқауларға қатысады. Патриоттық жиын 2015 жылдан бері дәстүрге айналған. Болашақ әскерилердің сайысы маусымның 10-18 аралығында жоспарланған. Әскери патриоттық жиынға 14-18 жас аралығындағы жастар қатысады. Атап айтқанда, әр командадан 15 бозбала, 5 бойжеткен, жалпы 500-ден астам жасөспірім атсалысу тиіс. Аталмыш шара еліміздің қарулы күштерінің беделін арттыру, әскери қызметті насихаттау, әрі жетілдіру мақсаттары көзделген. Жиын соңында жеңімпаздарға бағалы сыйлықтар табысталады. Жаңабек Нарыф, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Дәл қазір бізде жарнамалық үзіліс, арнамыздан алыстамаңыздар. По данным Департамента внутренних дел, большинство квартирных краж происходит путем проникновения через окно. Обычное пластиковое окно можно взломать меньше, чем за минуту и без особого шума. Компания Galaxy рекомендует высокопрочные окна торговой марки Galvin и противовзломную фурнитуру Farnax, которые лишают грабителя возможности быстрого и бесшумного проникновения. Спрашивайте у изготовителей окон вашего города. Хабарымыз жалғастырамыз. Кеше белгілі археолог Бекмұхамбет Нұрмұхамбетұлы 81 жасына қараған шағында дүниеден озды. Көрнекті ғалым тәуелсіздіктің символы Есік қорғанындағы атақты алтын адам жауынгерін тапқан. Бекмұхамбет Нұрмұхамбетұлы 1935 жылы Алматы облысы Ақсу ауданы Еңбек ауылында дүниеге келген. Археолог 1969 жылы көрнекті ғалым Кемел Ақышев бастаған зерттеу тобымен Қазақстан жерінен сақ жауынгері алтын адамды тауып, Қазақтың көне сақ тайпасының мұрагері екенін дәлелдеді. Биіктігі 6 метр болатын алтын адаммен қатар алтыннан жасалған 4000-нан аса әшекей, сонымен қатар алтын жүзік, қола және алтын қару түрлі ыдыстар табылған. Осылайша қазақстандық ғалымдар тарихқа үлкен жаңалық әкелген. Өзге мәдениет өкілдері тас қашап, тері жамылып жүргенде сақтардың озық технологиясын меңгеріп, өркениеттің озық елі болғанын жария етті. Қазақ елінің тарихи төлқұжаты, ежелгі өркениеттің көзі алтын адам Қазақстанның азаттық символына айналды. Оның тұлғасы Алматының бас алаңына орнатылды, көне жауынгер бөркіндегі қанатты тұлпарлар бейнесі ел тамағымызға енді.
Сондықтан Бекмұхамбет Нұрмұхамбетұлының еліне қосқан еңбегінің үлесі өлшеусіз деп бағаланады. Өзге де жаңалықтар жөнінде, Қарағандыда бала асырап алушы ата-аналар клубы құрылды. Қоғамдық ұйым бауырына бала басқысы келетін отбасыларға құқықтық және психологиялық кеңес береді. Әсіресе бұрын мүлде баласы болмаған аналарға отбасы құндылықтарын түсіндіріп, тренинг өткізеді. Тақырыпты тілшіміз тарқатсын. 7 лет назад в мою семью попали двое приемных детей. И когда я начала сталкиваться с трудностями воспитания этих детей, у меня пришла мысль такая, чтобы... я искала человека, который также, у которого был такой бы же опыт, как у меня, вот эти трудности, с кем я могла бы поделиться и рассказать, что происходит в моей семье и как сталкиваться с этими трудностями воспитания. Да? Но такого человека в данный момент я не находила. Қаламызда алғаш рет бала асырап алушы ата-аналар клубы ашылды. Олардың қатарынан патронаттық жолмен бала тәрбиелеп отырған отбасы мүшелері де бар. Бүгінде бауырына бала басқысы келетін мейірімді жандардың қатары көбейген. Солардың бірі бала асырап алушы ата-аналар клубының мүшесі Жұлдыз Байжанова. Осыдан 2 жыл бұрын кішкентай қызына серік болсын деген мақсатпен бала асырап алуды жоспарлаған. Оның айтуынша, клубтың арқасында құжаттарды бар жоғы 2 жұманың ішінде реттеуге болады екен. Енді биыл отбасы мүшесі тағы бір адамға көбейді. Мүмкін екендігінде айтып кетті. Біз жаңа жетім балаларға өз қамқорымды жетім балалардың үйіне жаңағы сыйлық тасумен, спонсорлық көмекпен емес, именно сол балаға, мысалы, өскен балаға. Бізде көбінесе асырап алатын балалар қандай балалар? 3 жасқа дейін жаңа туған балаларды 3 жасқа дейін асырап алады, иә? Көбінесе асырап алады. Сосын 5 жасқа дейін, 6 жасқа дейін асырап алуы мүмкін. Ал уже 6-7 жасқа дейінгі балаларды, мысалы, ешкімге керек жоқ, лишний раз ешкім оларды асырап алмайды. Біз көбінесе асырап алатын балалар, мысалы, менің ойымша, мен 10-12 жасар бала асырап алғым келеді. Дәл қазір қоғамдық ұйымда шамамен 10-нан астам ата-ана тіркелген, оның көпшілігі бала асырап алған немесе балалы болғысы келіп жүрген отбасы мүшелері. Олардың арасында тіпті 15 асыранды баласы бар, басқа қала тұрғыны да бар. Ұйым жетекшілері болашақта клубты үлкейтіп, түрлі халықаралық қайырымдылық қорлармен байланыс орнатпақ. Әзірше клубқа тек ерікті адамдар мен ата-аналар белсенділік танытуда. Клуб приемных родителей, он начал работать. Мамырдан бастап, бала асырап алушы ата-аналар клубының мүшесі өз жұмысына кірісті. Бұнда бала асырап алғысы келетін немесе асырап алған отбасылар өздерінің қиындықтарымен бөліседі. Біздің тараптан міндетті түрде осы қиындықтарды шешу жолдары көрсетіледі. Қаламызда осындай клуб керек болғандықтан ашып отырмыз. Жаңа клубта өздері бала асырап алған еріктілер әр сенбіде өз бастарынан өткен тәжірибелерімен бөліседі. Қатысу тегін. Бүгінде қоғамдық ұйымға заңгерлер мен психолог мамандар тапшылық етуде. Тұрақты түрде тренинг өткізетін бір кеңсе табылып жатса, қуанар едік, дейді клуб жетекшілері. Меруерт Балкиева, Дина Дәулетқызы, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Жеке сот орындаушылар өз қызметтерін толық атқармайды. Соңғы 5 айдың ішінде 847 миллион теңгені құрайтын айыппұлдың тек 271 миллион ғана өндірілген. Бұндай мәліметті облыстық ішкі істер департаменті мамандары жариялады. Сала қызметкерлері жұмыс баяу жүріп жатқандығын мойындайды. Дегенмен құқық бұзушылық былтырғыға қарағанда биыл 5000-ға азайған, дейді. Жарты жылдың ішінде айыппұл салу туралы 85103 қаулы шығарылған. Алайда бүгінгі күні тек 19100 адам ғана өздеріне салынған айыппұлдарын ерікті түрде төлеуде. Мамандардың айтуынша, айыппұлдардың басым бөлігі жол жүру ережесін бұзушыларға салынады. Жүргізушілердің көпшілігі сақтандыру белдігін тақпайды. Көлік жүргізіп келе жатып, ұялы телефонмен сөйлеседі. Мұндай жағдайда заң бойынша кінәлі тарап белгіленген 7 күннің ішінде салынған айыппұл мөлшерінің тек 0.5% ғана өтейді. Кодекстің 810-шы бабына сәйкес, егер де жауаптылыққа тартылған тұлға өз кінәсін мойындап, айыппұл мөлшерімен келіскен жағдайында оған қатысты қысқартылған іс жүргізу қолданылады. Ол 7 тәуліктің ішінде айыппұл сомасының 50% төлеуге құқылы. Егер де ол құқысын дұрыс пайдалана алмаса, тиісінше пайдалана алмаса, іс жүргізу жалпы тәртіппен жүзеге асырылады. Мемлекеттік кіріс департаментінің ақпаратына сәйкес салынған айыппұл көлемі облыс бюджетінің қоржынын 700 миллион теңгеге көбейткен. Жарты жыл ішінде 193 мың әкімшілік іс қозғалған. Заңға сәйкес, егер айыппұл салынған жеке тұлға жұмыс істемейтін болса, онда жеке сот орындаушылары сот қаулысына сүйене отырып, айыппұлды өзге табыстарынан өндіріп алулары мүмкін. Егер тұлға
30 тәуліктің ішінде айыппұлды төлемесе, кодекстің 894-ші бабына сәйкес қаулы жауаптылыққа тартылған тұлғаның жұмыс орнына жіберіледі. Немесе сыйақы, стипендия алатын ұйымдарға мәжбүрлеп орындауға жіберіледі. Егер де тұлғаның жұмыс орны болмаса, жұмыс істемесе, 896-ші бабқа сәйкес жаңағы айыппұл қаулысы немесе айыппұл төлеу нұсқамасы сот орындаушыларына жолданады, мәжбүрлеп орындауға. 40 айлық есептік көрсеткіш көлеміндегі ең үлкен айыппұл мөлшері жол жүру ережесін қайталап бұзғандарға салынады. Сондықтан мамандар әкімшілік жауапқа тартылған тұлға айыппұлды қаулы заңды күшіне енген күннен бастап 30 тәуліктен кешіктірмей төлеуге тиіс дейді. Бір айта кетер жайт, салынған айыппұл мөлшерінің барлығы да биылғы жылдың статистикасы. Меруерт Балкеева, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Спорт жаңалығымен тәмамдайық. Алматылық Қайрат футбол клубын қабылдаған Шахтер ірі есеппен жеңіліс тапты. Кездесу 0-5 есебімен қонақтардың пайдасына аяқталды. Стадионға әдеттегіден көп көрермен жиналды. Басым көпшілігі Қайраттың жұлдызды ойыншысы Андрей Аршавиннің өнерін тамашалауға келгендер. Бір қалыпты жүріп жатқан ойын бірінші таймның екінші жартысында қыза түсті. Қайраттың ойыншылары бұл кезеңді қарсыластар қапталында өткізді. 35-ші минутта бразилиялық Исаэл Барбозаның бұрыштан тепкен добы қақпаға кіріп, бірінші тайм 1-0 есебімен аяқталды. Кездесудің екінші бөлігі басталысымен қонақтардың белсенділігі арта түсті. 47-ші минутта Андрей Аршавиннен қабылдап алған допты Жерар Гоу сол аяқпен Шахтердің қақпасына соқты. Бұдан кейінгі голды 58-ші минутта Қайраттың ойыншысы Аслан Дарабаев салды. Шахтердің бапкері ойыншыларды ауыстырса да нәтиже болған жоқ. Соңғы 89-шы және 90-шы минутта Қайраттың капитаны Бауыржан Исламхан екі голды қатар соғып дубль жасады. Матчтан соңғы баспасөз кездесуінде Қайрат футбол командасының бас бапкері біз талап ететін ойынды біздің команда бүгін көрсетті деп қуанышымен бөлісті. Жеңіске жеткен Қайрат командасының футболшыларына алғысымды білдіремін. Шәкірттерім керемет ойын көрсетті. Тынымсыз еңбекпен жаттығулар өз нәтижесін берді. Олар жеңіске лайықты еді, сенімді ақтады. Ал Шахтердің бас бапкері Йозеф Кушич біздікілер тынымсыз физикалық жаттығулардан соң шаршаңқы әрі көңілсіз алаңға шықты дейді. Айтуынша, үлкен нәтижелерге жету үшін біздің құрамға шабуылшылар жетіспейтін көрінеді. Бұл ойын барысы біздің команда құрамындағы ойыншылардың кемшіліктерін көрсетті. Қай жерде қандай қателіктер жібергенімізді білдік. Енді алдағы ойындарға жаттығулар барысында біз мұның бәрін есепке алатын боламыз. Әлі көп жұмыс істеу керек. Бұл ойыннан соң Шахтер турнир кестесінде 10-ші орында тұр. Енді қарағандылық футболшылар 15-ші маусым күні Көкшетаудың Оқжетпесімен қонақта кездеседі. Сымбат Санатқызы, Исламбек Оспан, Арман Нартай, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Бірінші Қарағанды арнасының тілшілері дайындаған ақпараттар легі міне осындай болды. Қандай да қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскілеріңіз келсе, редакциямыздың 420649 байланыс телефонына хабарласуға болады. Жаңалықтарымыздың толық нұсқасы арнамыздың сайтында. Назарларыңызға рахмет, эфирде жағымды жаңалықтармен жүздесейік.